Сәлем, тағдырлар арнасының тыңдармандары. Менің каналыма қош келдіңіздер. Маған тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Біздің ауылымызға жақын Сәндібектің отбасы тұрады. Әйелі Рысты екеуі екі ұл, екі қыз тәрбиелеп, ұлдың үлкені шаңырақ көтеріп бөлек кеткен. Сәндібек кісі баласымен сөйлеспейтін, ауылдың той-томалағына, өлім-жетіміне жақындамайтын, томаға тұйық кісі болатын. Ал әйелі керісінше, бір күнде ауыл-аймақты аралап, салдырлап сөйлеп, сыңқылдап күліп жүретін аяқ жылдам әйел еді. Атам оған соңғы хабар деп ат қойып алған. Барған үйінде не болып жатқанын келесі үйге міндетті түрде жеткізеді. Сол мәртебелі өсегінің арқасында сол үйдің бәйбішесімен терлеп шай ішіп, тәбеті тартқан асын жеп қайтады. Егер жамандаған адам үй иелерінің көңіліне жақса, солардың киюге жарамаса да тастауға қимай отырған киім-кешегін қолтықтап кетеді. Мен ол кезде бала едім. Ес білгелі көріп таныған алғаш көршім біздің үйге жиі келеді. Дөп ас ішетін мезгілде келетінін бәріміз біліп алғанбыз. Ешкім де үйде оған қабақ шытпайды. Ол кезде ауылдың қадір-қасиеті, бірлігі де сол еді ғой. Есіктеріне құлып салынбай, қойлары қораласып, қазандары араласып жүре беретін. Кедейлік деген ұғым жоқтың қасы. Жоқ кісінің үйінде бір сиыры, екі-үш қойы, есігінің алдында егіндік жері болады. Бірақ осы Сәндібектердің отбасы тақыр кедей еді. Қабырғасы құлауға сәл тұрған, құжырасы бар, ауласында кішкене ас сарайы бар. Үйдің жан-жағы қоршалмаған. Ол үйге кіріп шығып жатқан кісі көрмейсің. Көруді де ауыл адамдар ар санайтын болуы керек. Менің сол үйдің ішін көруге аңсарым ауа берді. Сүт сұрай баратын, хал сұрай кіретін үй емес. Менен 2 жас үлкен Айнагүлмен араласудың жолын қарастырдым. Өзі сабаққа да сирек баратын, үйінен де шықпайтын, тұйықтау қыз. Ол кезде ауыл шетінен су таситынбыз. Суға Айгүл шықпайды, үлкен ағасы барады. Бір күні су таситын арбамның дөңгелегі сықырлайтынын сылтауратып, Сәндібек ағаға жөндеп беруін өтіндім. Үйден Айгүл де шыға келді. Сәлемдесіп көрінбейтінін айтып, әйтеуір ұсақ түйекті сөз еттік. Беті мен мұрнының ұшына қалың сепкіл түскен ақ сары қыз екен. Ол да сөйлескісі келген ыңғайғы танытты. Үйге кіргізіп, ауызға бөлмеден су ұсынды. Айналама ұрыншақтана көз тастап қоямын. Үйдің 3 бөлмесінде де еден төселмеген. Қара жерге су себелгені байқалады. Шілденің ыстығында үй іші қоңыр салқын болсын десе керек. Өзбектің жолақ түскен жұқа алашасы 2 түпкі бөлмеде жайылыпты. Пештің оң жақ қапталында қағазға оралған нан, шыны ыдыста сүттен басқа ас жоқ. Терезеге сарғайған газетпен тұмшаланған. Түпкі бөлменің бұрышында құжынаған қағаз. Көбісінің мұқабасы жоқ кітаптар. Кереует, үстел байқаймайды. Ауызға есіктен бастап қарама-қарсы орналасқан шағын бөлмелердің жартылай жайы анық байқалып тұр. Мынандай ауыр көріністен көңілім тас-талқан болып далаға шықтым. Ештеңеден хабар жоқ. Өз-өзіне бек сенімді, алып күн ғана аспанда алтындап тұр. Анандай 100 метрдей жерде біздің үйдің ауласында атам жылғысын суарып, су ішуге тізеліп келе жатқан қойларын санайды. Әжем көзін көлегелеп, өрістен келе жатқан малдарға қарап, сұқ саусағымен ермеңдетеді. Сезем, сол жануарларды бір түрлі маңғаздықпен жақсы көріп тұр. Ас пісіретін ошақтың түтінінде будақтайды. Малды қораға жайғап, олардың әрқайсысына жем шөбін беріп болып, төрге жайғасқан атам ас дайындалып жатқан болу керек. Етсіз ас, сүтсіз шайы батпайтын бұл кісінің бабы бөлек қой. Арбаңда майлап бердім. Енді сымырайды деген Сәндібек көкенің сөзінен ойымды жиып алдым. Айгүлмен қоштаспастан, жымы білінбей қалған арбамды сүйретіп үйге келдім де, піләгімді салып суға кеттім. Жол бойы ойлар жаныммен жағаласып келеді. Рысты апайды да, Сәндібек көкені де, Айгүлді де, оның есі кіресілі шығасылы деп кел айтатын әпкесін де жақсы көріп келем. Қанатымен тамақ тасып жүретін қарлығаш екен ғой Рысты апай. Неге бұл үйде кедейлік ектеп алған? Ауыл болып алақандай сол үйге дереке кіргізіп бере алмағаны ма деймін. Уақыт өте берді. Сол құжыра, сол аула. Шаңырақ көтерген ағасы тым алыста біреудің малын бағып жүр екен. Өздері де көрмегелі көп болған. Жарқынбек келсе бәрін дөңгелетеді ғой, әкесін керегінде әкелер деп Рысты айтқалы жылдар өткен. Одан кейінгі ұлы қалада жүк тасиды. Содан кейінгісі 2 қыз.
Айгүлдің әпкесі өзімен өзі сөйлеп жүретін, есінде кемістігі бар жан болып шықты. 20-дан асқанда шынданып өлді. Оған қайғырған жан болмады. Бір молда 2-3 күн көрші жиылып, бірақ күнде желіп келген. Бірде мынандай оқиға болды. Менен 1 жас үлкен ағам ойын баласы жасында өзі құралып тастармен суға шомылып жүріп, ауыл сыртына шығып кетеді. Ымырт үйлеріне бір топ бала ауылға таяп қалғанда жидесі төгілген мәуелі талды көреді. Жиде жеміс ағашын арнайы баппен өсірмесе, біздің жақта жапырақ жаюы екталай. Балалар қуанып, тал басына өрмелеп, жидесін жеп, армансыз тояттайды. Қайтып келер жолда соңдарына үлкен ақсақал қолына талдың бұтағын ұстап алып, бұларды қуып келеді екен. Бәрі тым тұрақтай қашып, үйлеріне сүрініп, қабынып жетеді әйтеуір. Сол түні ағам сандырақтап шықты. Жай, шаршаған ғой, деп. Әжем кесеге салқын су құйып бетіне бүркіп қояды. Екінші күні тіпті күрделеніп кетті. Киіз үйдің төбесіне шығып, өз-өзімен күліп бәрімізді алаңдата бастады. Өзімен бірге жүрген 2 баланың да күйі осындай екен. Содан пәлен жерде емші бар екен дегенді естіп, 3 ана 3 ұлын жетектеп сонда кетті. Емшінің емі сеп болып, олар бұрынғы балалар болып қайта оралды. Айтуларынша сол қашқаннан кейін сәт естерінде жоқ. Әжем мен атам бұл жайтты естіп, үнсіз ғана көрсінді. Сәндібектің әкесінің сол жерде бағы болған. Сәндібек жалғыз ұл еді атадан. Сол баққа ие бола алмады. Әкесі молда, емші кісі еді. Өлгенде осы баққа желеңдер деген аманатын орындадық қой. Сол бақтың жазда жұрт рахатын көреді. Қыста орындыққа қырқып алады. Ол жерде бабын Сәндібектей келістірмеді. Ішуін ішті ғой бұл жарықтықта. Ақыры әкесінің өзі жатқан жердегі 2 талғана қалды. Мына жүгірмектердің оған қайдан тап болып жүргенін деп атам үстел үстіндегі нан қиықымын алақанмен сыпырып бастады. Сәндібекке береге қонбағаны да сол ғой деді. Жердің де, сөздің де, судың да киесі бар деген расау. Әйтпесе түнде құдықтан су аларда, су иесі Сүлеймен, су алуға рұқсат бер деп сұранар медік. Сөздің киесі ұрады дегенді де естігенім бар. Өз босағаңнан да киесі болады дейтін. Ол туралы аңыз әпсаналар да бар ғой. Рысты үйге келгіштеуін доғарған жоқ. Бәрі бәз баяғы. Бір күні Сәндібек өкпе ауруынан өз босағасында жатып өлді. Рысты да жолдасы жарықтағасын үйінен шықпай сирек қана көрініп жүрді. Лезде қартайып шөгіп кеткен әйел жыл ұзамай, ауырмай, сырқамай аттанып кетті. Атам Құранын оқып, біреу нанын, біреу шайын әкеліп, көңіл қопсытып шығарып салғандай болды. Айгүл қалаға кеткеннен оралмады. О бастан іргесін аулақ салған жамағайындар оның тұрмысқа шыққан үбірлі-шүбірлі екен деп сұрағандарға жауап беретін. Рысты жетім өскен соң оның туысын тегін ешкім білмейді. Білсе де ел есінде қалмаған. Бүгінде құжырадай үйдің 4 қабырғасында құлып, әр жерде төмпешіктер ғана қалған. Есігін жан адамға ашпайтын ауылда бай Мәкең болып атанып кеткен көршісі ауласын кеңейтіп біраз жерлерін иеленіп алыпты. Кешегі жанұшыра жанталасып, үйдің босағасын аралап табаны талмайтын Рысты да бұл ауылда болмаған секілді. Көлеңкеде ағаш шонып, әлденеге шұқшиып отыратын Сәндібекті де ешкім еске алмайды. Олдары да сол кеткеннен шаңыраққа оралмаған. Тірісін, өлісін іздейтін ағайынның ақылы, жақынның мейірімі оянбады. Әлде біреулер әкесіне ас беріп, әулетімен Құран бағыштап жатқанда, бұл шаңырақтың аттары аталмасы анық. Көз алдында уақытқа жұтылған тағдырлар, жердің бетінде желініп өмір сүре алмаған пенде елестейді. Бәлкім, бақыт дегеннен өлшеуі болмайтын шығар. Әркім өз сана сезіміндегі бақытпен өзін қуанта алатын, жүрек ішіндегі рахатпен өмір сүру мүмкін ғой.